сенсізбе көрермен жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз сәлем саласыз ба деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер, біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82 екенін естеріңізге саламын. Олай болса, өздеріңізді бүгінгі студияның құрметті қонақтарымен таныстыра өтейін. Ардагер ұстаз Жұмабала Балақаранова және Жетісу келіндері орталығының мүшесі Сейсенбаева Назерке. Студиямызға қош келдіңіздер. Жұмабала апа, қалыңыз қалай, қалай жеттіңіз, аман есенсіз бе? Осымен енді хабар басталғанда келгенсіз біздің хабарға, осымен екі айдай уақыт өтіпті. Енді бүгінгі тақырыбымыз жалпы сәлем салу деп аталады. Айтыңыздаршы, жалпы сәлем салу ескіліктің жаңағы сарқын шағы ма, жоқ әлде әдептіліктің белгісі ме? Осыдан бастасақ. Сәлем салу деген біздің соны ата-бабамыздан келе жатқан дәстүрдің бірі ғой. Бүгінгі таңда ол ұмытылып кетті деп айтуға болады. Бірақ дей тұрғанменен мына оңтүстік өңірлерде бұл әлі күнге шейін сақталып келе жатыр. Оңтүстіктен келген қыздарды келін қылып алған уақытта, олар осы жаққа келіп бізге сәлем салғанда, алғашқыда шында да абдырап қалған күніміз болды. Өйткені бұл мына осы орталық облыспыз ғой, біз енді оңтүстікке де жатпаймыз, мына Алматы облысы, бізде сәлем салу жоқ қой, болған жоқ. Тек қана анандай тойда, неке тойында ғана, үйлену тойында ғана жаңағы беташарды кезінде ғана сәлем салатын. Жалпы үлкендерді кездескен уақытта жаңағы оңтүстіктегі сияқты иіліп қайта-қайта сәлем салу болған жоқ. Мен өзімде келін болып түскен уақытта маған сәлем сал деп ешкім сұрамады. Мен осы уақытқа шейін шынымды айтайын, тек қана табақ қайырғандарға салғаным болмаса сәлем салмаппын. Енді қазір қарап отырсақ, жастар енді соны қабылдап келе жатыр. Онысы қуанарлық. Жалпы сәлем салудың өзі ешқандай да ескінің сарқыншағы емес, ешқандай да дінге қарсы емес, ешқандай да оның өрескелдігі жоқ. Ол жалпы келіннің келген жеріне зиеті ілтипаты. Сый құрметі, зиеті ілтипаты. Туған туысқандарға деген пейілі. Соны ол жаңағы өзінің сәлем салуыменен білдіріп отырады. Жаңа бір сөзіңізді айтып кеттіңіз, қазіргі жастар осыны жаңағыдай кеңінен жаңағыдай нетіп келе жатқан, қабылдап келе жатыр, жаңағы сәлем салғысы келеді, бастарына ақ орамал тағып, жаңағы ұзын жаңа көйлектерін киіп дегенде, иә. Бүгін енді студиямызға жас келін деп айтсақ болады, иә, Назерке келіп отыр. Назерке, студиямызға тағы қош келдіңіз. Енді сіздің тұрмысқа шыққаныңызға 2 жылдай уақыт болды, иә. Сіз бірден келін болып түскен кезде жаңағы сәлем салдыңыз ба? Әлде сізді бір міндеттеді ме? Әлде оның жаңағы жөн жоралғысын барлығын өзіңіз біліп бардыңыз ба? Ең біріншіден сәлеметсіздер ме? Барша Жетісу жұртшылығына сәлем. Мен кішкентай кезімнен көргенім бар. Мен тұрмысқа шықпай тұрған кезде біздің үйге оңтүстіктен, Шымкенттен жеңгем келін болып түскен. Ол кісі әрдайым сәлем салып жүреді үлкен кісілерге. Ол кісінің салған сәлеміне әрдайым апамдар батасын береді. Амаған ол қатты ұнайтын. Сөйтіп мен ойлайтынмын, мен де тұрмысқа шықсам, мен де сәлем салам деп. Сөйтіп ойлап барғанмын. Мен барған жерім қазақ үй. Ол кісілерде де сәлем салу деген жоқ болған, бірақ мен бара салысымен сәлем салдым. Ешкім маған сәлем салмай қой деп айтпады, немесе сәлем сал деп айтпады. Ол кісілерге енді ұнап қалған ау, иә? Ол кісілерге ұнайды, себебі мен мысалы сәлем салған сайын ол кісілер маған батасын береді ғой. Батасын берген әр ата-анаға енді ұнайды ғой, өзінің баласына батасын беріп тұрған. Сондықтан бізде барлығы... Ал сонда батадан кел ештеңге жоқ деп отырсың ғой, иә? Енді... Жалпы айтшы, Жұмабала апа, сізден сұрайыншы, жалпы сәлемді не үшін салады, және кімге салу керек, қазір көбісі білмей жатқан сияқты, иә? Мысалы, қазіргі кезде айтамыз, үлкенге де, кішіге де сала береміз, иә? Мысалы, тойға барсақ, осы бір жақта сәлем салу жоқ болса да, мысалы, тойға баратын болсақ, жаңағы үлкеннен кішкентайына дейін беташарда келін сәлем салу керек.
Жалпы, мұнымыз дұрыс па? Содан кейін тағы бір сұрақ сізге. Мысалы, бет ашарды, анау жаңағы айтып жатыр, я, далада да, қалада да, тойда да жаңағыдай, әртүрлі мейрамханаларда салып жатады. Бірақ келіннің бетін жаңағыдай түскен жеріне, үйіне, я, мысалы, үлкендерге сол үйдің бір қадірлі, сондай құрметті бір алыс жақтан келген туыстарына деп жатамыз, я, осындай да салу керек деп жатады. Ал біздің осы қазіргі салтымыз кішкене басқа арнаға бұрылып кеткен сияқты. Енді сәлем салудың өзінің әртүрлі жөні бар. Мысалы, жаңа түскен келіннің сол әулетке келгенен кейін түскен бетте бұрынырақта біздің бала кезімізде келінді алыстан жаяу жүргізіп әкелетін. Алдында шымылдық құрып қоятын. Шымылдықтың артында келін ауылға жақындағаннан кейін жаңағын түсіріп, келін шымылдықтың артында шымылдықтың екі жағын ұстап жүреді. Сол бетіменен үйге кіргізіп, сол жерде шымылдықтың артында отырады. Сосын кейін барып, оның бетін ашып, шымылдықтан шығаратын. Сол уақытта жаңағы ата енесіне, сол жердегі қайын қайнағасына, ер азаматтарға, сол ауылдың үлкеніне, әжелеріне, ақсақалдарына сәлем салатын. Енді сол дәстүр бойынша қазірде сөйтіп салып жатыр ғой. Енді жаңа айтып жатырмыз, кішкентай балаға шейін салады ғой қазір. Сәлем салғызады. Жаңағы тойда жаңа жігіт жолдастың немесе жаңағы ата-анасының достарына да салып жатады. Я, бұл дұрыс па? Әлде бұл жаңағы ақша жинаудың бір тәсілі ме? Енді жап алған уақытта оның былай қарасақ өрескелдігі бір кереметтей заңға тұмпақ жері жоқ менің ойымша. Ол енді зетін ілтипатын білдіреді. Бірақ екінші жағынан жаңағы салдырып жатқан себебі ана көрімдік тастайды ғой. Көрімдік қой сол. Соны қудалап отыр ғой енді. Иә. Ал жаңағы үлкенге де кішіге де сәлем салып атады дегеннің бір несін айтайын. Менің өзімнің келін болып түскен жерімде атам мен келін болғаннан кейін қайтыс болып кетті дағы. Сосын кейін енем де қайтыс болды кейініректе. Сонда сол жерде менің бізге абысын болып келеді, былай қарағанда ене болып келеді әуелі. Сол Нұрбике деген апа бар болатын, Нұрбике Нұрбике деген. Сол кісі жаңағы мені көрген жерде маған сәлем салатын. Мен ыңғайсызданам, мен кішімін ғой енді, жаспын. Ол кісіден көп жас кішімін. Сонда айтам, сөйтпеңізші тәте, мен ыңғайсызданам деп сөйтіп, сен менің жәкемнің үйінде отырсың ғой. Мен шаңырақтың иесі болғаннан кейін саған салып отырмын. Жаңағы жеңешемнің орнында отырсың деп сөйлейтін. Енді сондай жағдайда өзінің ерекше бір ілтипатын, зетін білдіру үшін кей адамдар оны салады. Оған енді мен айтам, көп жасаңыз енді мен не деп сізге бата беремін? Мен өзім білгенімді айтам, ой тәте, ұзақ жасаңыз немереше біреулеріңіздің қызығын көріңіз деп сөйтіп айтам енді. Жалпы жаңағы келіндер шаңырақтың өзіне сәлем салатын болған. Өйткені ол шаңырақ киелі шаңырақ. Кез келген шаңыраққа кірген уақытта келіндер еліп босағадан сәлемін салып, сосын кейін барып есіктен өткен. Сонымен қатар енді сәлемнің тағы да бір түрі болған, мына келіндер қонақ шақырған уақытта үлкен ақсақалдардың әжелердің басын қосып, ары-бері сабылып, жүгіріп, тамақ тасып, сөйтіп жүрген уақытта тамақ іше қоймады-ау дегеннен шықты ма екен, үлкен кісілер өздерінің табағынан келінге алақанын толтырып тамақ асатады. Қан алақаныңды әкеле ғой мына, қазіргі кезде тәрелкеге сатып береді ғой енді. Ол уақытта алақаныңды әкеле ғой менің табағымнан деп салып береді. Сол уақытта келіндер оған сәлем салып барып табағынан жаңағы асатады. Енді Жұмабал апа, менің жаңағы бір құрбым бар, ол жаңағы Шымкент жаққа келін болып түскен еді. Ол жерде мүлдем жаңағыдай сіз айтқандай емес екен, керісінше жаңағы үлкен ата-енесі ішіп отырған жаңағы үлкен табақтан ас ішпейді екен келіні. Одан кейін отырып жаңағы ата-енесімен тамақ ішпейді екен. Осындай да салт-дәстүрлер бар екен қазіргі таңда сақталып жүрген. Бұл қаншалықты дұрыс? Ол енді дұрыс емес деп есептеймін мен. Өйткені адам келін барлығы ішіп болғаннан кейін барып ішеді екен тамақтарын. Отбасы болғаннан кейін бір дастарханның басында шүйіркелесіп отырып, кешке шейінгі көрген білгендерін айтысып,
енесіне өзінің пейлін білдіріп, келініне баласы ретінде пейлін білдіріп, сөйтіп ішкен шай дәмді ғой. Оны сен келінсің, артынан ішесің деп, сосын кейін барлығы ішіп біткеннен кейін артынан жаңғыз өзі отырған адамның тамағынан тамақ өтпейді ғой. Ол дұрыс емес, ол енді асыра сілтеп. Жаңағыдай қонақ келсін, иә, құда жекжаттары келіп жатса, енді келін отырып тамақ ішіп, енді өзі де отырмайды ау, иә, ол жерде. Бірақ енді күнделікті оларда сонда екен. Жаңағы қазір жалпы сәлемді кімге салу керек, қалай салу керек деген айтасыз, бірақ Назеркеден сұрап алайықшы. Назерке, сен кімге саласың, қалай саласың, өз неңді мен бөлісіп жүрші. Мен сәлемді жалпы біз қайын жұрт жақтан үлкен кісілердің барлығына салам. Кейде үлкен жас екенін білмей қалған кезде ол кісілерге де сала беремін. Танымайтын кім келеді, сол кісілерге сала беремін. Қалай салатынды айтамын? Yeah, мысалы, таңертең бір күніңді айтсаң, таңертең тұрасың, таңертеңгі уақытта ғана саласың, иә, болды. Иә. Таңертең мен апамды ғана көремін ғой, апамды ғана көремін. Яғни апам дегенің сенің жолдасыңның апасы. Апама ғана салам, ал той жиындарда көбінесе туысқандардың басы сондай кезде қосылады ғой, ол кезде барлығына салам. Құдаларымыз болса да, өзіміздің құдаларымыз болса да сәлем салам. И басында сөйтіп барлығына үлкен кісілердің сәлем салып, ең басында келін болып түскеннен кейін төркінім қонаққа шақырды ғой, и сөйтіп төркініме барып уже әдет болып қалған ғой, иә, үлкен кісілер келе салысымен сәлеметсіз бе деп сәлем саламын да, сонымен ой, мен қыз екенмін ғой бұл идея деп отырып. Өзіңе бір ыңғайсыздық тудырмай ма жаңағы сәлем салу? Күнделікті бір шаршап кетпейсің ба сол сәлем салудан? Жоқ, керісінше маған ұнайды, ұнайды маған, батасын алған ұнайды үлкендердің. Ұнайды өзіме жалпы. Иілген ұнайды, иә, саған сонда. Енді Жұмабала апа, жалпы қазіргі жастарымыз көбінесе білмей жатады, иә, кімге салу керек, қалай салу керек, иә, тіпті әр жердің жаңағыдай сәлем салуы да әртүрлі. Осыны бір жіктеп-жіктеп айтып кетсеңіз, жаңағы күнделікті бірнеше рет сәлем салатын келіндер де бар, иә, естіп жүрміз, көріп жүрміз дегендей, иә. Осыны айтып кетсеңіз, мысалы, таңертеңгілік бір уақытта қалай салу керек, жалпы бұрынғы қазақ келіндері қалай сәлем салған? Сәлем салу дегеннің өзі сәлемдесу ғой. Енді бір көрген кісіңді ертең кісін көріп алып, сәлеметсіз бе, одан кейін екі сағаттан кейін қайтадан сәлеметсіз бе, бір сөкін үш сағаттан кейін тағы сәлеметсіз бе дей бермейміз. Мысалы, бірақ сәлем салу деген кезде көп жастарымыз осылай түсінеді ау. Иә. Жұмабала апа, сөзіңіз аузыңызда, қазір жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алсақ. Саламатсыз ба көрермен? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз. Сіздер ана қызым сәлем салам дейді, бүгінше, пожалуйста, басына айбаттап орамал тағып кетсе жақсы болатын еді, сонда ескертулер айтайын деп едім. Рахмет көрермен, бірақ бүгінгі тақырыпқа байланысты бір айтар ой пікіріңіз бар ма, немесе сұрағыңыз? Жоқ, бәрі дұрыс, енді сәлем салсын, бірақ біздің келіндер сәлем салмайды, атымызды атап барып аға дейді да, соны түзете алмай жүрмін өзім. Сонда сіз тыңдап жатса құлағына алсын сырға болатын шығар. Мен мына қызым неғыса орамал тағып келсе әдемі, неғылатын еді да, сабақ алатын еді да. Аға, сіздің келіндеріңіз бар ма? Менің өзімнің балам әлі жас, 13 жасын дәйел алып сыймамай жатыр. Ағаларымның келіндері бар. Салама сәлем. Иә, сол ау. Сәлем салама сол ағайын туыстарыңыздың келіндері. Еркін аға деп тұрып айтады, еркін аға. Ағаңызды тастаңдар, или еркін деген тастаңдар деп айтып жатамын да. Аға, ал қыздарыңыз ше, тұрмыста ма? Жарым, қалай, қызым, бір қызым ғана күйеуге шыққан. Сәлем салама ол? Білмеймін, үйінде салатын шығар, мен айтқанмын, мен салатын болды, бірақ шығысқа кетті ғой. Не, бірақ осында тұрады. Енді не ол салама салмаймын білмеймін, айтып салатын шығар деп ойлаймын. Сәлем салып қой деп. Аға, сізге бір сауал қойсам, жалпы қазіргі уақытта жастар сәлем салып жатса, үлкендер сол сәлемге қандай жауап, не деп жауап беретін білмей жатады. Сіз өзіңіз одан хабардар шығарсыз, иә, білесіз бе жалпы? Бақытты бол айналайын деп айтуға болады. Үлкендеріңіз айналайындар деп болады. Менде бір кішкентай көршілер бар, квартирада тұрады. Сол қыз
сәлем салады. Мен кейде шашасы қалам, со, айтамай қалам да біз. Мына бізді Алматы облысы оғының кейін. Не сәлемде қалам, өзімде сәлем сәлемде қойымды кейде. Өт бірін, ой, қызым, бақыты бұл айналайын деп айтам. Аға, енді өзіңіздің келіндеріңізге бір өкпеңіз бар сияқты. Ал өзіңіздің келіншегіңіз сәлем салады ма? Сәлем салған ба? Екі тап айты. Олар салмаға. Салмайды, салмайды, салған жоқ. Қай жақтан хабарласып отырсыз, өзіңіз таныстырып өтіңіз? Мына Алматыдан, Думан деген Ықшам ауданынан. Есіміңіз? Еркін деді ғой жаңа. Рахмет, Еркін аға, хабарласқаныңызға. Алғыс білдіреміз сізге. Жұмабал апа, жаңағы мәселеге оралсақ, қайтадан сұхбатымызды жалғастырсақ, жалпы көп жастарымыз солай түсініп жатады, иә? Қай сәлем салу деген мен мүлде бас тартамын, мен сәлем салмаймын, қайта-қайта жаңағы еле берген өзі бір түрлі деп те мысалы естіп жатырмыз, мысалы құрбы-құрдастарымыздың арасында осындай әңгімені. Енді сәлем салу жаңа айттым ғой. Сәлем салу дегеннің өзі адамды бірінші көрген уақытта сәлемдесу ғой. Сол сәлемді келіндер иіліп барып салады. Жалпы бұл иілу зеттіл дипатты білдіреді ғой. Ол жалғыз біздің ұлтта емес. Ежелде мына ақсүйектер, орыстың ақсүйектерінде, ағылшындардың ақсүйектерінде сәлем салу оларда да болған. Бір қолдарын кеуделеріне қойып, былай бір-бірлеріне тізелерін бүгіп, жаңағындай сәлем жасайтын болған. Жалпы бұл саналы, ізетті, сондай мәдениетті, көргенді адамдардың істейтін ісі. А енді осы уақытқа шейін, мысалы, мен өзімде, менің уақытым өтіп кетті, сәлем салғамын жоқпын деп отырмын ғой. Біздің уақытымызда ондай болған жоқ. Біз, мысалы үшін, мешітке де барып, өзіміздің некемізді оқытқанымыз жоқпыз. Кейіннен мешіттер ашылғаннан кейін барып, бәрі басқаша болып кетті. Иә, бәрі басқаша болды. Содан кейін барып, жұбайымыз екеуміз барып, қой біз барып өзіміз оқытайық деп балаларды ертіп барып мешітке оқытқан күніміз болды. А жалпы сәлем салудың артықтығы жоқ. Сәлем салған сайын жаңағы ол бата алады жаңағы үлкендерден. Жаңағындай тілек айтады үлкендер. Бақытты бол, үрім бұтағың өсіп өнсін. Ұлтақ деген сияқты айтып жатады. Ал енді сәлемді кімге салу керек, қалай салу керек дейтінді келетін болсақ, жалпы үлкен адамдардың барлығына бірінші көрген уақытта иіліп сәлем салғанның ешқандай тұрған еш әбестігі жоқ дейсіз ғой. Рахмет, Жұмабал апа, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Эфирге қосайықшы. Саламатсыз ба, көрермен? Біз сізді тыңдап отырмыз. Ана сәлем салған жөнінде айтайын деп отырмын. Иә, тыңдап отырмыз. Ана сәлем деген ол дегенің ана келіндерге ол бұрынғы ата бабамыздан қалған салт сана ол бұрыннан бар. Одан кейін ана сәлемнің өзінің жөні бар. Әзір мына беташарда артып кетіп жатыр. Өзінің атасына, енесіне, қайнағасына, қайынбикесіне соларға сәлем жасау керек. Енді ана үлкендерге көрші қолаңы болса ол өзінше ол әдебі ба оған сәлем жасау керек. Әзір ана той болса бір 5 жастағы балаға шейін сәлем жасатады, көршісіне де сәлем жасатады. Ол асып кеткен нәрсе. Енді ол сәлем деген жасаса келінге ол бата береді. Ол бата берген, ой рахмет, жасың ұзақ болсын, келін жаса деп сөйтіп бата береді оны. Ел айтарға түк таппай қалатындар да бар. Оның күлім отырып кеткен нәрсе, бірақ бұл сәлем салу керек. Көрермен, сіз өзіңіз сәлем салдыңыз ба? Біз келін болып түскеннен сарып сәлем жасадық, басымыздан орамалымыз түскеніміз жоқ. Келіндеріңіз бар ма? Иә. Келін таяп отырмыз балам. Одан кенде болғанымыз жоқ. Қосаған мен қосағар, кен жаса деп аталады. Бұл қазақ халқы, бұны жандандыру керек, бұны қалпына келтіру керек. Дұрыс айтып отыр. Ана отырған ана келіншек айтып отыр ана қасыңдағы сәтен. Ана әлгі үлкен үйде отырсың. Деп ана неған ана абысының сәлем жасайды дейді. Ол қате ол. Ол үлкен қашанда үлкен ана келін болып ана абысына сәлем жасау керек. Бірақ есіктен кіргенде ол қарашаңыраққа сәлем бар. Қарашаңыраққа сәлем қой ол. Оны жасайды әрқандай. Онда да ол ана тең жасаған адамның салаттан күйеу өліп қалса оған ешкім өліп білмейді. Сәлемнің ол жоғары.
Рахмет, көрермен, өзіңіз таныстыра өтіңіз. А. Өзіңізді таныстыра кетіңіз, есіміңізге қай қаладан хабарласып отырсыз? Өзім Қытайдан келгенмін, Алматыда тұрамын. Талғарда тұрамын. Аха, рахмет, рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Енді әр жерде әр түрлі сәлем салады, я? Бүгінгі біздің редакторларымыз осы сәлемнің қандай түрлері бар екен, сюжет жасаған екен. Экранға назар аударыңыздар, соны көріп алайық. Сәлем салу ықылым заманнан келе жатқан жас келінге жүктелген салт. Әулеттегі сыйластықтың жібін үзбеу үшін қалыптасқан дәстүр. Еліп сәлем салған келінге үлкендер көп жаса, бақытты бол, өркенің өссін деп ақпата берген. Абзақ сақалдар мен ақ жаулықтан алардың игі тілегін есту қашанда мәртебе. Сәлем салуда әсіресе оңтүстік пен Маңғыстау халқы әлі күнге дейін жалғастырып келеді. Алайда қазіргі уақытта бұл үрдіс еліміздің әр түкпірінде әрқалай орындалып жүр. Мәселен, басқа өңірлермен салыстырғанда оңтүстіктегі келіндер екі қолын айқастырып иіледі. Батыста оң аяғымен тізерлесе, шығыста сәлем салу емес, қыздың басына ақ орамал тағумен шектеледіміз. Ал солтүстікте бұл үрдіс мүлдем сақталмаған деп айтуға болар. Салт-дәстүрлердің жалпы атауы бірдей болғанымен еліміздің әр аймағында әр түрлі орындалады. Дегенмен түпкі мақсаты бір – ізет, сый-құрмет көрсету. Егер шынайы ықыласпен сәлем салса, оның несі айып? Халық арасында берік орнаған бұл дәстүр тек тойдағы беташар рәсімімен шектелмесе болғаны. Ардақтағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз сәлем саласыз ба деп аталады. Хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз 40-17-57, ал қала коды 872-82. Енді жұма балапа, жалпы әр жерде әр түрлі салат деп айтып жатырмыз ғой. Мысалы, Назеркеден сұрақшы, Назерке, сен мысалы қалай қолыңды көрсетесің ба, қалай сәлем салатыныңды? Рахмет. Басыңды есің ғой, е? Иә. Аха, басыңды есің, е? Енді кеурулер айтып жатады, жаңағы жүректі ұстап, е? Мысалы, не болмаса жаңағы қолын былай сыртқа қайырып та салып жатады. Жұма бала, осыны айтып кетсеңіз, мысалы, батыс жақта әртүрлі, е? Мысалы, оңтүстік жақта әртүрлі. Мүмкін бір осы біздің жаңа қазақ келіндеріне тән бір ғана сәлем салу жаңағыдай түрі болу керек шығар. Енді ежелден келе жатқан түрі бұның оң түзені бүгіп, қолды соған қойып, еңкейіп, басы төмен салып, көзі төмен салып, зет ету қой. Сол үрдіс қалу керек сияқты. Оны біреулер былай салып жатады, біреулер екі қолымен бүйтіп жатады. Мысалы, мына Назеркенің салып отырғаны, дұрыс па? Енді өзіне ұнап тұрғаннан кейін не деп айтамыз? Дұрыс емес деп айта алмаймыз. Бірақ оң түзені бүгіп, бір қолды қойып, бетті көзді төмен салып, сәлемдескен дұрыс. Жалпы келін... Басты үй керек қой. Иә, басты үй керек. Келін бақ жиып адамдардың бетін, үлкен кісілердің бетіне тігінен қарамаған ғой негізінен. Ал енді жаңағындай тағы да бір сәлем салудың несі, үлкен кісілер жаңағы бас қосып отырған жерде табақ қайырады. Сол уақытта үлкен кісілердің кейбіреуі айтуы мүмкін. Осы үйдің пәленше келініне мен табағымды ұсынамын деп. Ол уақытта келіп жаңағы кісіге тағзым жасап, сәлем беріп, жаңағы табағын алады. Жалпы сәлем салуды ежелден келетқан дәстүр ретінде жаңғыртсақ, ол жаман емес. Жаман болмайды. Маған мысалы үшін сәлем салу ұнайды. Өзімнің келіндеріме бірақ маған міндеттемедіңіз, айтпадыңыз. Маған сәлем салу. Ол кезде де онша мына өмірге келе қоймаған кезі болды. Рахмет, жұма бала. Көптеп келініп жатыр. Рахмет, бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Үзіліп кеткен сияқты, маған режиссерлер айтып жатыр, үзіліп кетті байланысымыз. Ал енді жалпы, Назерке, мысалы, сіз тек қана үйіңізде үлкен жаңағы кісілерге, сый құрмет ретінде сәлем саласыз. Ал сол үйдің қайнысы, жаңағы қайын сіңіліңіз деген сияқтыларға саласыз ба? Кішілерге? Қайын інілеріммен жоқ салмаймын. Оларға білмеймін, салу керек деп өзім білмедім негізі. Одан кейін бұған айтып жатырсыз ғой, әр жақта әр түрлі сәлем салады деп.
кез келген кез келген өңірдің салты басқа ой. Сол сияқты бізде білмейміз, мысалы, қай жақта қалай сәлем салынатын. Ең бастысы шын ниетімен, адал жүрегімен сол үйге шын кіші пейілділік танытып сәлем салса болды деген шынымен қабыл болады деп жатады, иә. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба, көрермен? Сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз, көрермен. Иә, ана сәлем салуды айтайын деп едім. Аха. Менің үш келінім бар. Аха. Екеуі осы екі үш жылдан, біреуіне 10 жыл, біреуіне 11 жыл болған келіндері. Мен де былтыр бір келін алдым, кен жылым үйленді. Осы қарапайым өзіміздің құрғылы қазақтың баласы. Жап-жас әке-шешесі. Сол кісілердің үйреткен тәрбие тәртібі қазір бізге орнымыздан тұрғанда иіліп сәлем салады. Атасына бір сәлем, маған бір сәлем салады, қайнағадарына, абысына бір сәлем салады, сонда ибағатты. Содан кейін артық сәлем жоқ. Басынан орамалын тастамайды. Енді көрермен, рахмет, сіз өзіңіздің келіндеріңіздің жаңағы сәлем салуын айтып отырсыз ғой. Жалпы айтыңызшы, сәлем салуды кім үйрету керек? Жоқ әлде келін жаңағы өзі үйреніп бару керек па? Теледидардың даусын басып қойсаңыз. Даусын ба? Мен келініме жаңеден келген күні таңертеңгісінде орнымнан тұрғанда бұрынғы қолымдағы келініме айттым, әзіргі жастар сәлем салады. Енді мына келін қайтеді екен, сендер айтып көріңдер, бізде үлкен кісі әулетімізде көп деп айттым. Содан келінім орнынан тұрғаннан бастап сол келген күннің ертеңісінден бастап сәлем салды бізге. Демек бүкіл әулетімізге сәлем салады, келген кеткен үлкен кісілерге сәлем салады. Көрермен, демек жаңа түскен келінге енесі үйрету керек қой, сәлем салу керек пе, жоқ па деген сияқты, иә? Иә, жас қой ол, жас, біреудің баласы. Қыс күнінде сәлем салмайды, оны келгеннен кейін ене тәрбиелеу керек. Ене келгеннен кейін айту керек. Осындай сәлем салады. Жастарың бәрі сәлем салып жатыр. Соны енді мына келін қайтеді екен деп абысындарына айту керек. Мен бата алмадым келінім кішкентай. Мен жүр келінім болғасын. Қолымдағы келініме айтып едім, айтқан жерден келінім айтып сәлем салды. Көрермен, рахмет, хабарласып осындай керемет ой пікіріңізбен бөлісіп жатқаныңызға алғыс білдіреміз сізге. Ардақты ағайын, дәл қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін біз хабарымызды жалғастыратын боламыз. Үнді халқы ғажайып киносымен ғана емес, медицинасымен де таң қалдырады. Назарларыңызға Гималай тауынан жиналған 34 емдік шөп пен минералдан жасалған Неопраш өнімін ұсынамыз. Бұл 5000 жылдық тарихы бар аюрведа ілімінің ең үздік туындысы. Үнді халқы оның рецептін 2000 жыл бойы сәтті пайдаланып келеді. Неопраш ағзаны сауықтырады және жасартады. Иммундық жүйемен зат айналымын реттейді. Көңіл күй мен күш қуатты арттырады. Инфаркт пен инсульттің қаупін төмендетеді. Неопраш өніміне дәл қазір тапсырыс беріңіз. 8-727-224-2240. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Өнім халал сертификатына ие. Қоңырау шалыңыз. 8-727-224-2240. Неопраш. Жастықтың құпиясын аш. Жолға жүгіріп шығуға, жолда ойнауға тыйым салынады. Елімізде жыл сайын жүздеген адам көлік астына түсіп, қаза табады. Соның ішінде балалар да бар. Жолда мұқият және сақ болыңыз. Жолда жүру ережелерін сақтаңыз. Бұл сіздің өміріңізді сақтайды.
Ардақтағайын, біз хабарымызды одан әр жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар. Бүгінгі сұралғының тақырыбы «Сәлем саласыз ба» деп аталады. Енді қараңыздаршы, бұлай айтып жатады, е? Біз ешкімге сәлем салмаймыз, сәлем салу деген дұрыс емес. Біз тек Алланың алдында ғана бас иуіміз керек деген пікірдегі жаңағы адамдар да бар, е? Бұл жалпы қаншалықты дұрыс? Бұл жерде, бұл жерге діннің, Алланың ешқандай қатысы жоқ. Бірақ осыны осындай осылай қабылдап жүргендер бар. Ол дұрыс емес деп есептеймін. Өйткені Аллаға сыйынып отырған адам Алланың жаңағы алдында ешқандай жаман іс-әрекет жасамаса болды емес па? Әркімнің жүрегінде Алласы. Ал енді сәлем салып, үлкендерге зет көрсету, ілтипат білдіру, ол ешқандай да меніңше Алланың алдында күнә қар жасамайды адамды. Неғұрлым зетті болсаң, неғұрлым ілтипатты болсаң, неғұрлым мәдениетті болсаң, кішік боп тұрсаң, кішірейіп тұрсаң, ол меніңше Алланың қолдауындағы адам. Енді жаңағы әртүрлі адамдардың пікірлері әртүрлі ғой. Мысалы, жаңағы ширк деп жатамыз, е, Аллаға серік қосу мен тең деп жатады. Бұл жалпы сіздің айтуыңызша жалпы мүлдем, е? Мүлдем бөлек. Ол Аллаға серік қосу деген ол біреуге Алламен қатарластыра біреуге табыну ғой. Бұл жерде ешкімге табынып тұрған жоқ. Үлкен кісіге, өзінен үлкендерге зетін ілтипатын көрсетіп тұр. Рахмет, Жұмабол апа. Бізге хабарласқан тағы да көрерменіміз бар екен. Тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба? Алло. Саламатсыз ба, көрермен? Қайырлы кеш. Саламатсыз ба, Раушан апа. Қалыңыз қалай? Сәлеметсіздер, мен жадырап отам. Бүгін студияларыңызға Жұмабол деген апайларың деп отыр. Мен ана бір иман жүзді нағыз қазақтың келіні, атын білмеймін енді, келіп отыр екен. Назерке есімі. Кім? Назерке. Назерке. Назерке ботамның бойынан бір керемет иман жүзді, сондай бір мәдениетті, сондай бір қасиеттері көрініп отыр. Жаңағы менің оны айтайын дегенім, үлкендердің әлгі баталар берген оқта, әлгі бата береді ғой. Бұл балаға мен бата берер едім. Әге, бақытың дәулетің мен таси берсін, дұшпаның қырдан үркіп қаша берсін. Бата сол үлкендерден, аталарынан, абзал ақсақалдардан, аналарынан әр қашында алған баталарын қабыл бол. Құдай маңдайыңды аша берсін, ақ жол болсын. Әумин. Соныңге мен айтайын деп отырғым, мынау сахнада 80-нен асқан Бибігүл апамыз, жаңа мақпал, барлығы ән айтқаныңге сәлем бергені қандай әдемі, сондай бір көркем, сондай бір не мәдениетті қазағымыздың салтының есін көрсетіп тұр. Қазақ әйеліне керемет жарасатын жаңағы әдет ғұрыптар. Раушан апа, өзіңіз сәлем салдыңыз ба? Мен салған жоқпын, жаңана кісі Жұмабалада айтып отырға, біздің тұсымызда ондай болған жоқ. Біз енді мынау кішкен орыс танып кеткенбіз, орысқа тақау болғаннан кейін ба, ондай болған жоқ бізде. Бірақ мен сәлем салу салтына мен құптаймын. Бұл үлкен, үлкен мәдениеттің бір түрі деп мен өзім ойлаймын. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Раушан апа, хабарласқаныңызға. Енді біздің редакторларымыз жалпы қаншалықты құптайды бұл сәлем салуды. Сол жайында сауалнама жүргізген едік. Экранға назар аударайықшы. Мне кажется, дұрыс сияқты. Мен өзім салған жоқ, бірақ біздің келіндеріміз Шымкенттен сәлем салады. Бүйтіп не деп? Сәлем салған дұрыс деп ойлаймын. Сіз өзіңіз сәлем салдыңыз ба? Все равно үлкен кісілерді көрсем, амандасам, танымасам да сәлем берген сияқты амандасамын. Қалыңыз қалай деп баспен ғана иеміз болды. Әрине, ата бабадан келе жатқан дәстүрдің бір түрі ғой. Қарсы емеспін сәлем сағандарға. Мен енді менің жасырақ кезімде ондай болған жоқ. Өзімнің екі келінім бар. Енді біреу үлкенірек, ол орыс тілде сөйлейді та, енді ол көп оның мағынасын түсіне бермейді, ал үйдегі қолымдағы кіші келінім салады. Білмедім мен ойым. Сіздің келіндеріңіз, қыздарыңыз сәлем салады ма? Өте дұрыс. Сіз жақ өзіңіз сәлем салады? Үлкен кісілерге, иә, саламын. Сәлемнің қандай түрлерін білесіз? Қандай түрлерін? Кәдімгі өзіміздің сәлем, енді Алматы облысы жағында қалай салай, солай сәлем саламыз. Солай саламыз. Дұрыс әрине, қазақ болғаннан кейін дұрыс. Сіз өзіңіз сәлем саласыз? Бізде ондай салт жоқ, бірақ енді бізде ондайға нетпей ақ қой, салмай ақ қой деп айтқан негізгенім.
Я дұрыс қой, қазақ болға соң. Я саламыз. Нәрселерімен. Ардақ тағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Саламатсыз ба. Тыңдап отырмыз сізді. Апа боламын, енді өзімді айтпай қойын кім екенімді. Бірақ мен мынау жаға сіздердің сәлем салу деген бағдарламаңызды көріп, осы мәселенің көтерілгеніне мен қуанып отырмын. Себебі осы сұрақ бүкіл біздің қазақтарға, мұсылман әсіресе осы қазақтардың салт-дәстүрі ғой. Осы салт-дәстүрдің мағынасын көп адамдар білмейді. Қазір мен бірақ болды тыңдап отырмын. Мен бір өзімнің бойымша енді бәрі де дұрыс пікірлер айтып жатыр ғой, әрине қосыламын. Мен оның жаңағы жақсы дұға алатын үлкендерден мәдениет екенін бәрі айтып жатыр. Мен осыған қоятын бір нүктем бар. Тыңдап отырмыз. Әлем табу дегеннің мағынасы мынау жас келін тұрмысқа шыққанда қыздар жат жерге барады. Жат жерге барған кезде сәлем неге салынады? Себебі қыздар әр өзінің жанұясында әр түрлі тәрбие көреді. Ерке қыз болады, бұзықтау еркек қыздар болады, олардың өзінің психологиясы әртүрлі болады, дауыс тембрі әртүрлі болады, тәрбиесі әртүрлі болады. Енді қараңыз, жас келін түскеннен кейін біз келін баласын барлық жаманшықтан, жаман нәрселерден сақтауымыз керек. Сондықтан сол сияқты мысалға ол ер адамдар болсын, үлкен адамдар болсын, кішкентай балалар болсын, сәлем беруге тиісті. Себебі оның мағанасын мен қыздарға алғы айтып жүрем. Оны сендер өздеріңше көкіректен болып кішірейіп кету, әйтпесе ол төмен болып қалу деген әңгіме емес. Ол сенің өзіңнің өміріңе тиісті нәрсе. Біріншіден сен үлкеннен дұға аласың. Сен мысалға қайнаған келді, сен қайнағанға сәлеметсіз бе дегенде сенің дауысың қалай естіледі? Грубый, енді кешіріңіз грубый деп қойдым ғой. Ерсі атып қойыңыз мүмкін, сызылып айтып қойыңыз мүмкін, мүмкін жігітке қымыңдап тұрған сияқты. Кешіріңіз, енді пример айтып кеттім. Сондықтан келіндердің дауыс тембрі естіу үшін, оның көңіл күйінің қандай екендігін білмеу үшін, сосын көрінгенмен құшақтасып сүйіспеу үшін. Себебі ол болашақта ана болады, ол өзін сақтай білу керек. Мен қазір мына пандемияның кезінде мысалы біз бір бірімізге жақындамауымыз керек, бір бірімізді сәлем салу дұрыс деп жақтаспауымыз керек деген сияқты. Сондай әртүрлі біз білмейміз ғой қыздарымыздың қай жерге барып түскенін. Ол үйде ауру адам бар шығар, ауру мысалға мүмкін адамдар келуі мүмкін, әрқайсысымен құшақтасып сүйісе берсе, біз ол келінді ертең ол бала көтеретін келін. Сондықтан біз оларды сақтай білуіміз керек. Ол бір, сондықтан сәлем деген сол үшін шыққан нәрсе. Мысалы көшенің арғы бетінде тұрған қайнағаңыз тұрса, сіз сәлеметсіз деп айқайламайсыз ғой. Жай ғана еңкейе саласыз. Әңгіме мына жерді қалай салу туралы айтып жатыр. Әңгіме қалай салу, қатты иіліп кету, массажин былай оңай аяқты болу деген емес. Әңгіме еңкею, ол ертең бұның баласын қолына ұстап тұрып та еңкейе салуы мүмкін. Ол аяғы ауыр болып та еңкейе салуы, ол сондай бір ыңғайсыз жағдайда да болуы мүмкін. Үйде тамақ істеп тұрып та есіктен кіріп қалған қайнағасына бастаған. Рахмет, көрермен. Еңкейе салу, дауысын шығармай, көңіл күйін білдірмей. Ол деген өте біздің келіндеріміздің жаңағы сақтық шаралары, мәдениеті. Ол сәлем салған кезде сіз үлкен адамдардан қаншама дұға аласыз, қаншама ырзашылық аласыз. Сондықтан шыққан нәрсе, енгенде өз ойымды осылай енді. Рахмет, көрермен, сіз қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңіз кім? Мен Алматы қаласынан апа боламын. Сондықтан осы сәлем салу дегенді көп жерде көп адамдар, қыздардан естіп жатамын. Рахмет, мен салмаймын. Рахмет, көрермен, өте шын деген қыздарға да айтамын. Балам, ертең күн сен қайнағаның алдында грубый сөйлеп қойсаңшы, дауысың нет, олай жақсы болып шықпайды. Көрермен, рахмет хабарласқаныңызға. Біздің редакторларымызға телефон нөміріңізді қалдырыңызшы. Рахмет сауалыңызға. Енді қараңыздаршы, жалпы жаңа бір көрерменіміз хабарласқанда айтып кетті, үлкендеріміз, енелеріміз айтып жатады дейді, сәлем салмай ақ қой, бізде бұндай жоқ деп, иә. Содан кейін көбінесе қазіргі кезде мысалы оңтүстік жақтан болсын, Қызылорда жақтан болсын жаңағыдай келін түсіп жатса, оған
мысалы, өзім таныс құрбым айтып отыр да, мысалы, мен атам айтты дейді, мен сәлем салып едім, жаңағы орысша айтты дейді, чё тебе это, деньги дайте, или я не знаю, чё делать деп, сөйтіп айтты дейді. Сонда қазіргі кезде үлкендеріміздің өзі не айту керек екенін білмейтін сияқты сәлем салу кезінде. Енді айтып отырмын ғой, бұрынырақта бұл болмады ғой. Сондықтан білмейді ма? Иә, дәстүрдің барлығы ұмытылып қалды. Енді бүгінгі күнде бір қуанарлық нәрсе, осы біздің ұмытылып қалған салт-дәстүрлеріміздің барлығы мына өмірге еніп жатыр. Сондықтан бірте-бірте оларда қалыптасады деп ойлаймын. Ол білместіктің несі ғой. Білетін адамдар батасын беріп, рахмет айналайын деп бастасын. Рахмет, Жұмабал апа. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Бүгін көрермендеріміз тіптен белсенділік танытып жатыр. Саламатсыз ба, көрермен? Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Бүгінгі тақырыптарыңызға ой қоссам деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Мен эфирде отырған Назеркенің туған жеңгесімін. Есімім Эльмира. Осы әулетке келін болып түскеніме 16 жыл болды. Өзім оңтүстіктің қызымын, Талдықорғанға келін болдым. Қайын жұртымның бәріне сәлем салам. Бірақ бас кезінде маған сәлем салмай-ақ қой деді. Бізде ондай заң жоқ, сәлем салмай-ақ қой деді. Сосын бірнеше жыл өткеннен кейін біздің үлкен апамыз бар, Шымкентке біздің ауылға тойға барды да, сосын менің жаңа келіндеріміз бар, жеңгелеріміз бар, бәрінің сәлем салып жүргенін көріп сүйсінді. Сосын маған қайта сәлем салып, ақырында айтты, қандай жақсы мына, бәрі бір-біріне сәлем салады екен деп, мен кішкене намектаған сияқты болдым, мен оны ұға қойдым. Содан бастап мен сәлем салып кеттім. Ол өте керемет салты ғой енді қазақтың. Демек, Назерке сәлем салуды сізден үйренген ғой. Жаңа айтып кеткен еді басында, хабардың басында, жеңгем нен үйрендім осы жаңағы салт-дәстүрдің түрін деп. Рахмет хабарласқаныңызға, Эльмира. Хабардың басын тұра алмай қалдым мен, аға. Рахмет хабарласқаныңызға. Өте жақсы тақырып көтеріп жатсыздар, үлкен рахмет сіздерге. Алғыс білдіреміз сізге де. Енді біздің де хабарымыздың аяқталуына аз ғана уақыт қалды. Мына сұрақты қойғым келіп отыр, жалпы қандай жағдайда сәлем салмайды? Осыны қысқа да нұсқа айтып кетсеңіз, Жұмабал апа. Күйеуі қайтыс болған келіндер салмайды. Бір жылға шейін қара жамылып отырады. Бір жылдан кейін асын бергенен кейін ол келінге рұқсат беріп, әмеңгерлікпенен жаңағы үйленіп жататын болса, сол күйеуге шыққаннан кейін қайтадан сәлем салады. Сонан кейін аяғы ауыр, соңғы айда жүрген келіншектер ыңғайсыз ғой, енді еңкейіп жатқан. Оларға да уақытша рұқсат. Рахмет, Жұмабал апа. Одан кейін тағы бір айта кететін, жалпы жездерлері, енесі, абысындары келінімен рулас болса, осындай жағдайда да сәлем салынбайды екен негізі. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қабылдап алсақ, саламатсыз ба, көрермен? Саламатсыздар ма? Қыздар. Сәлем салу деген өте тәрбие, үлкен тәрбие. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Мынау сәлем салу деген үлкен тәрбие, айналайындар. Мынау ата мен ененің, келіннің арасында келіні еліп сәлем беруге, беріп тұрған келінге қалай не айтасыз? Қандай дөрекі сөз айтасыз, қандай алдынан өтесіз? Сондықтан өте мынау мәдениетіміз жоғарылайды бұдан, мынадан тәрбие алу керек. Мына сәлем салып тұрған келінге ене не деп айтам, не жаман сөз айтам, не деймін, айтыңдаршы. Рахмет, көрермен. Сондықтан өте мынау дұрыс, мынан сәлем салсын, бақытты болсын, денсаулықты болсын деп айтамыз. Жолын болсын деп айтамыз. Ол жаман болмайды, айналайындар. Өте дұрыс көтеріп отырған. Рахмет, көрермен. Жақсы, аман болды. Біздің хабарымыз қалай аяқталып қалғанында білмей қалдық. Сіздерге алғыс білдіреміз бүгін студиямызға келіп, осындай әңгіме дүкен құрғандарыңызға. Ал біз, құрметті көрермендер, осы жаңағы хабарласқан көрерменнің ойымен хабарымызды аяқтаймыз. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Сау болыңыздар.